Ассалаумалейкум, құрметті біздің көрермендер. Не дейміз, подкасты бүгін 6-шы түсірілімі. Бүгін бізде қонақта Семей Лиганың ардагер ойыншысы, Семей Лиганың бұрыннан келатқан Қыран командасының капитаны, сол команданың спонсоры деп айтуға болады. Жоқ, пока спонсор деп айтылмайды. Капитаны. Спонсор іздеуші деп айтуға болады. Спонсор, иә. Ашылғалы келатқан легионер ғой. Иә, Қыран командасының капитаны деп таныстыра берейін. Енді көпке мәлім. Құрылтайшысы деуге болады. Құрылтайшы. Иә. Құрдық осы не. Баги. Қыран командасы. Иә. Қыран командасының құрылтайшысы. Ол мағынаны біліп тұрған жоқпын мен. Құрылтайшы бізде қалай Қалай айтады? Құрдым ғой осы команданың. Құрылтайшы дейді. Создатель болды ғой. Создатель ғой. Создатель, да. Өте тамаша. Қазақша тіл байланысы орысша тіл жүрдіңдер арасында. Орысша болады. Субтитр шығар. Ана ертең астына жазып жібермесін, қазақ пен қазақ сөйлесу керек деген сияқты. Және Семей Лиганың бұрынғы батыс командасының тоже құрылтайшы деп таныстырайын ба? Болды. Жоқ, дұрыс шешті. Батыс командасының құрылтайшысы Ануар бүгін үш қонақ болу керек еді, бірақ бір команда Сала командасының жігіттері уақыт болмай және келе алмай қалды. Сондықтан біздер өзіміздің подкастымызды жалғастыра береміз. Қош келдіңдер жігіттер. Көңіл күй. Рахмет. Дебатқа келгендеріңіз. Айтсаңыз не істейміз ол жерде? Емін еркін тақырып әңгіме. Бана мен сұхбатта жүргенде статусқа шығардым, Тәкеңе телефон соғып, Тәке, былай істейік, сұрақ қойсын бізге, бар ма екен деген сияқты бізге. Қойдың ба сұрақтар? Қойдың ба? Бір-екі сұрақтар ғой, бір-екі анонимді сұрақтар ғой. Анонимді ол жақсы. Сүмей демекші, енді прямой сұрақ қой, енді қазір біз жоқпыз, бізді де сұрайды. Неге қатысып қойдыңдар деп. Мен сұрағым бірінші былай, көрермендердің сұрағын қойып кетейін. Екеуіңіз де енді семейный адам, отбасы бар. Былай жазып жүрген екен бір кісі, атымды айтпай ақ қойшы деді. Күйеуім бағанағыдай футболмен ауырады, футболсыз жүре алмайды. Көп семьяға емес, енді көбін футболға внимание бөледі деген сияқты. Соны қалай сұраш деген сияқты, енді сіздер танымауы мүмкін, ол жерде қойып отқан сұрақ қоюшы адам. Қалай байланыстырасың, мысалы семьяға қалай көңіл бөліп, или қалай алдап кетесіңдер? Иә, жұмыс, семья, футбол. Так, осы сұраққа бір ортақ жауап берсеңдер, бәке. Дөйді ол бәріне ғой. Үйдегі семьяға. Да, ну, да, жақсы, өзің қалай байланыстырасың? Мен де отношениеге байланыстырамын, де. Мен әйтеуір үйлестіріп отырып, жұмысқа да үлгеріп отырып, үйге де үлгеріп отырып. Енді болады, үйде там сөздер болады ғой. Не керек саған футбол деген сияқты әңгімелер болады ондай. Енді бірақ енді өзің мысалы даже сөзі шынығанда даже үйленер алдында да мысалы біледі ғой мен немен айналысатынымды, менің хоббиім қандай, интересім қандай деген сияқты. Футбол көресің, даже сол кезден бастап уже какой-то уақыттар футболға кететін боласың, уже былай да шыққасың, үйленгеннен кейін уже біледі. Футболға үйдегілер айтады, пока денсаулық позволяет еткесін, лучше жүгіріп шыққан жақсы. Ертең жас келгенде уже жүгіре алмай қаласың да, тек отырумен қарауың керек болды. Менше солай, бағанда ешқандай преграда жоқ деп ойлаймын. Сіздің семьяда бәрі оңды деп тұрсам. Сіз жұмысқа барып келемін деп былай кетіп қалмайсың ба? Өзің семьяда ондай. Әкелемін деп, мусор төгіп келемін деп. Это ондай жоқ бізде. Бізде кәдімгі аптасына жексенбі күні футбол күні. Қайда кетпесін деп сұрамайды ғой, кісі көңіл аласың да кете бересің. Ешкім қасына шықпайды отбасы. Мы даже неде Атырау ойнайды ғой. Иә. Большой футбол. Соны даже бала шағымды алып алып көріп келемін. Сол футбол жақсы көреді ол жерде. Жалпы неде футбол жақсы көреді. Даже олар білмеймін, мен жоқта ютубтан прямой қарайтын сияқты менің ойымды. Атырау большой футбол тек өмірде бір рет қарадым. Баяғыда Қайсар мен Қызылордан болды большой футбол. Машинада ма? Иә. Большой дейді, бір рет қарадым, сонда ішінде болды, вообще қалған жоқ. Вообще қалдырмаймын, постоянно барамын. Постоянно. Постоянно барамын. Бірақ результат қуанатындай емес. Результат жоқ, бірақ не істейсің? Сол Атырауға жанкүйерсің ба? Атырауға жанкүйерсің. Істетсі. Істетсі. Иә, не. Так, тағы да бір-екі сұрақ бар, енді ол Сала командасына бағанағыдай қойылатын сұрақтар еді, енді жақсы. Бәке, неше
балашаңыз үйленгенге болды? Мен үйленгеніме так 8 жыл болды. Екі балаңыз? А, нет. Екі балаңыз. 6 жыл болды. Бір қыз, бір бала. Құдайға шүкір. Бала футболға? Бала пока 8 ай. Қызына барып футболға жақындау дейсі. Сен өмірге футболға барайын, тренировкаға барайын деп артынан қалмайды. Кейде тренировка алып барамын қызымды. Футболға ма? Иә, футболға тренировка алып барамын, ол барады. 5-те кішкентай 8 ай әлі бала. Әлі қыз қатқан жоқ. Әке, әкесі артынан жүгіреді, деп арамын, деп арамын. Бізді сол, ортаң болам баскетінің атта мен диварамды жүгіреді тоже. Бір рет алып кетшінің көрді ғой, балдарды білет, постоянно алып жүрмін. Алдында көрдім ба неде? Тонкокта да? Тонкокта ғой. Өткен сезонды біз батыс динамикалы салыға қарсы ойнайтынды. Мен туған інімнің баласы сол туған күні жуып отырып, ортасына баламды алып бастым ғой, соны қарауға өзім ойнай алмағасын барып қарадым. Жақсы матч болды сонда, көрдіңдер ғой? Волейбол ойнатып отырсың сонда? Иә, екіге бір ол кезде бар. Сонда баланс ұстап отырып, қарап отырып, айқайлап екінші жерде қарап отырып тұрған. Иә, мына жерде айта кетейін, мына батыс командасын не үшін шақырып отыр деген сұрақтар болуы мүмкін. Енді кейбір адамдар жазбаса да былай сұрайды, ана жалпы батысқа емес, былай қонақтар шақырып көреді ғой біздің подкастымды, анау неге былай сұрамадың, мынаны неге бүйтпедің, біткен іске сыншы көп дейді. Енді ол шақыру себебі манағы Саланда осы үш команданың басын қосқан себебім, Қыран бар, Батыс бар, Сала, енді миллиониум алдында келіп кетті, Астанаға барған командалар ретінде шақырып отырмын. Бұл жерде семей лиганың атынан Астанада өнер көрсеткен тамаша командалар, енді Атыраудың атын қорғап барған. Сол жөнінде енді сұрайын. Мен айта берейін ең біріншісіне. Ең біріншісіндер бар көлге. Біз ғой десе Атырауда біз бар тұрып қой. Негізі иә, сол қалай бір ойын. Бізде мынандай мотивация болды командада. Чемпион болсақ Астанаға барамыз деп команданың ішінде сондай мотивация болды. Астанаға барамыз, Астанаға барамыз, Астанаға барамыз деп сол чемпион болып кеттік. Есімен чемпион болып кеттік та. Ал енді да Астана көтеріп бар. Не істейміз? Жол ашық. Жол ашық. Уақыты келді, біз жүре бердік. Ақша жоқ, дым жоқ, балдар жинап алдық 15 баланы. Ана менде Алиби мен Нұржан деген жігіт ойнады сол кезде. Айтты сол екеуіне. Команда балдар таныңдар. Біз ана только қаранмен баратын болса, ана уровень болмайды да, уже мен айттым ақыры барып жатырық па Атыраудың атынан нормальный балдар апарайық. Сосын жинап алдық балдардың бәрін, барамыз барамыз, бәрі бар. Келісті, ал енді ақша жоқ қой. Іздедік. Еше жайындар деген жігіт болды. Сол көмектесті көп. Сол жақтан квартира тауып, там жолды. Енді тамақ ақша жоқ. Тамақ несінде. Енді шықпай жат, бәрін есептеп қойыпсыңдар ма? Иә, бәрін есептеп отырмын. Емес бала, анда не істейді олар? Қалай күн көреді, қалай тамақтанады, еше ойын жататын жер. Сосын осы Санжекқа дейізбеге келдім. Тәкем айтты алдында бірі. Сол кісі спонсор түсіне өз оны арқа. Келіп едім, давай деп тамаққа полный беріп тұрса дейізбе. Сонымен қуанып барып. Нормально, уровень там бірінші ойын неше, сосын ұтылдық, үшінші ойын ұттық. Төрт очко. Бірақ группадан шыға алмады, бірақ. Естуім бойынша кім осы біреу айтты, который бізбен бірге барды, біз баратында. Ақтөбенің баласы бар ғой, аты кім еді бізбен баратын? Тима. Темірлан ба екен, сол айтады, Қыран деген жақсы ойнады дейді, бірақ неше айдан кейін уверен ұстап алып, Расланға беріп жіберді ғой, бірдеңе деді. Екінші ойын ұтатын еді, ұтылып қалды дейді. А, біздің парасатты айтты ғой сөйтіп. Қандай еді Ақтаудың командасы? Содан ғой, Дода ма, біреуде ұтылып қалды? Дода Алматыдікі ғой. Біреуде ұтылып қалды, еще біз чемпион болған. Қайсар бар, Қайсар Плаза деген сол кезде. Олар сол чемпион болды ма? Чемпион болды, соны өшірді біз. Бізде барғанда Адегізбетті неше алдық та, Адегізбет бірінші орын алып кетті ғой. Чемпион болды. Сол Қайсар чемпион болды. Атыраудың команда кішкене жағын болып тұр ғой әрі. А бірақ Есенейден бірінші барған Қыран командасы. Ну тамаша. Иә дұрыс. Жол бастап бердік деп түсіндім. Жол бастап бердік. Сол қарадық қой, видеолардың бәрін естідік. Мында мысалы бізде тоже любой команда кетсін, мысалы
қарайсың бар ғой андай вот таны танымы балдарды уже атыраудан барып тұр осындай команда осы жерде ойнап жатыр десе иә мен еще қазір жұмыста компьютерден прямой қарап отырмын барлық ойын батыстың миллионы мысалы бен еще артымда балдар тұрады қарап отырып жұмыстағы жігіттер де приятно бар ғой приятно конечно барғанда ана балдар бізде тренировка жасап отырды ғой разминка и мен видео түсірдім там инстаграмнан прямой қосып барып жатырмын да и сосын барып сұрап жатыр қай каналдан қай каналдан ютубтан көрсетіп вообще балдардың әйелдері қарап жатыр өзім жолдасым да қарап жатыр үйден сосын ватсапқа жібереді қазір үйде терезеге қосып қойып фото түсіріп мен қарап отырмын о біршама жіберді но бар ғой қуанасың ештеңе бар әйтеуір бізді әйтеуір бірде қолдап поддержка беріп жатқан сол қызық болды сол даже еще сен артында бір екі жігіттерден интервью алып жүрдің ғой да иә иә сол кезден басталып кетті мен астана барып басталып кетті дейсің тема тема батыс енді батыста өзім ойнадым енді ол ойнағанын мен білгенімен басқа адамдар білмейді ғой ануар бағана бару ана кішкене нелер қандай қыз иә түсініп тұрмын бірақ саған айттым ғой бізде цель болып астанаға бару мотивация болды деп біз бірінші лигадан бастағанда бізде де сондай мотивация болды біз естідік ана астанаға барады деп ана тәкеңмен сөйлестік иә осылай осылай деп бірақ ол вышке барады деді сосын ойлайсың бірден жету керек деп сол бірінші лиганы дебютант болып кірдік та енді бұйырмай қалды екінші орынмен шықтық бірінші сезонмен сразу әйтеуір балдар қосылып бәрі и вышканы шыққанда біз ортада алып қойдық қой да ортада бірақ екінші лига шыққанда ана бірінші орын алған кім вион ғой сонда вышкада вион барамыз деді билайнда сол несиеміз деді ғой спонсируйтеміз деп олар отказ берген сосын сендерге айтқан қараңғы оларда сендерде көп ответ бермегенсіңдер ма бес күн қалғанда тәке бізге айтып тұр ғой бізге деген группаға айтты кім барады дегенде сразу біз барамыз дедік потому что өзіміз барасыңдар сияқты желание болып бар ғой барамыз барамыз деп бес күн қалды ема не істейміз енді бес күнде давай заран тез тез флай арсына как раз шыққан кезі ғой билет алдық солардың тез тез немен бардың біз поездбен еще біз автобус іздеп кеттік қой біз өте уақыт аз болды да бізде біз кеш неттік қозғалдыңдар иә кеш қозғалдық та қатендер енді иә иә уақыт болды бірақ жақындағанда ақша толмай жатты сосын автобуспен барасың бір квестер ма сонда бір автобус оған үлгере алмай қалдық сосын амал жоқ не енді бізде де ой болды еще бізде былай болды айтыңызшы таксимен оралдан бардық неге астанаға таксимен оралға дейін барды оралдан е сол бізде ой болды ана хайс сияқты миниван жалдаймыз сол қазақстан бойынша өтіп әйтеуір фотоға түсіп балдармен қыдырып келеміз деп ақшасы айқай оны өтіп билет алып соны рахмет айтамын алиби мен нұржанмен бәрін бастап барып алып келіп бар ғой жауапкершілік өзің барған жоқсың өзім бара алмай қалдым бірақ енді соны жауапкершілікке әдемі жасадым сол бағана айтайын деген сендер сияқты мотивация бол әйтеуір жеттік та бес күн қалғанда бес алты күн қалды те билетті алып алдық балдарды тыпырлап кетті жас балдар бар оқып жатқан балдар бар деген сияқты көмектесіп тоже өзіміз де көмектестік кішкене барымызша сосын тәкеңмен сөйлестім бірдеңе залмен бірдеңе бола ма деген тәкең сразу реалспортқа соқты бұлар бос емес деді тоникаға соққанда бізге үш күнге бесплатный зал бер тренировка тирлеп сол айтпақшы айтайын дегенім бізге сонда бізге предлагать етті ғой вот тәкең келді қазір бізге арамызға қосылды жалғыз өзім отыр кәне сөздеріңді подтверждать етті дейсің сонда валяны предлагать етті ғой валя иә мен бір алмаймыз онда біз иә былай тәке ассалаумағалейкум эфир жалғаса береді бізде біздер тоқтатпаймыз қазақ таза қазақ дейсің ғой пробка ғой пробка пробка ма қалай астана пейзажда жақсы камера сүйіп тұр ма күшті сүйіп тұр иә так жалғастыра берейік иә сол бір тәкең предлагать етті валя деп күшті жамандап отыр еді как раз иә сол ғой валяны бірінші неге алып бардық қой білесің ба большой футбол ойнап көрдік балдар қарады өте толковый көрі қаса танымаймыз онда неде ма риверада по моему да иә тренировкаларын болып жүрді по моему иә жасады ударларын бәрін көрсетті бізбен келіп уровень көрсетіп әйтеуір
Такин арқасынан, семейдің арқасынан біздің арқамыздан тоже Астанада қалып кетті деп мен ойым көрсетіп көрсетті. Ол да біз. Сол кезде ма, ол неткені? Батыспен ма? Біз вообще нападающий ретінде алдық қой. Защитный ролик. Бақытта өзі келіп та қарап қарты, да, біз асыл екен защита ойнаймыз. И кім нападающий? Асбекте. Там бар, аман бар деді. Екеуі жауысты ғой, защита берген жоқ қой. Жақсы ойын болды, иә. Проблема болды бізде енді. Уақыт атығыз болды, аяқ астынан келдік, самолетпен таңда 5-те келдік. Біздің ойымыз 8-де болу керек пе, бірде 9-да болу керек көріне. Дәкең сұрап 11-ге ең соңғысы қойды. Оған не кішкене ұйықтап барып, ұйқылай отырып кірсек әйтеуір как-то ойнап шықтық. Дәкең сөз жүретін болып тұр ғой да астына. Авторитет анықты. Обращайтесь. Слава, бережай тебе. Дәке ең бірінші кім бар? Неге? Сендер и то бар ғой, бұдан барғанда короче билет жоқ, билет табылады ғой деп жол жабады. Онда флайер жоқ, Дәке ол жоқ. Ол жақта вообще басқаша болды. Вообще самолет уже қымбат притік болды ғой, бізге хабар берді притік. Команда келе ме келмей ме деп. Бізде жарыс только бітті и екі аптадан кейін ба уже кубок чемпионов болу керек те короче. Мынар білмейді әлі баратынын, білмейміз барамыз ба. И короче отырдық, ойланып үйде отырып короче несем жаңағы компьютер аштым да, самолет маған қымбат, удай қымбат короче. Флайерстан жоқ қой, Эйрастана сосын не скат бар, потом Бекер болды. Бекер болды. Бәрі қымбат, нереально қымбат, короче. Туда-сюда кетіп вообще миллион үстіне шығып кетті, короче. Миллион. Иә, короче, потом нені қарадым жаңағы, 12 адам қанша болды? 15 адам. 15 адам да, сондай болды. Олай қарадым, при поездбен, пример поездбен барса, мен прямой поезд бәрі забит, бей орын жоқ. Отыр, не істедім. Жерді Уральды қарайық сен, да? Оралда пустой ғой, Астанаға. Билет копейки, короче. Қанша шықты бұл вообще туда-сюда? 10 мың, 12 мың ғой сонда туда-сюда. Туда-сюда. Бір адам ғой. Бір адам 12 мың сонда шықты. Иек айттым короче, аласам алдыр сол не арқылы, орал атынан алды жігіттер. Жаңағы таксиін тайды кәрі сияқты да? Таксимен болды ғой, таксиі. Нормально сол ғой. Өзімен веселей да, былай қарасаң қызық. Иә, әңгіме болады ғой, пойыздың күшті. Самолет өзің қақ шей отырасың. Біздің бірінші шығатын болды ғой, алдыр күшті. Біз баратында самолет бір шет шатындар болды ғой, бізді қорқып кәдімгі иә терезесін жауып тастап мына жерде мындай да болды сол бағана сіз болған жоқсыз ғой бағана салы батыс қыран үш команда дейді астана миллениум алдында қонақта болып кетті ғой сол үш команда астанаға барған командалар деген атын сол бас қосып осы жерде қандай келесі мысалы осы жылғы баратын командаларға бір қалай шағын не айтып жіберейік дегеніміз ғой осы жаққа осындай не бар деген сияқты напутствие ма иә білсін иә қалай екенін сонда ларғанды дәкеңді мысалы бір шамадан предлагать еттіңіз ғой мен тек валин алдым ғой иә сонда астана барып уже екі тур ма үш тур бітті сіздерге айтады кеттік шай ішейік деді екінші шаршы айналып терезе ғой асқар атады че там орем давай дейді еба деп действительно еба деп келесіде уже біліп келесің деп қояды ғой сол асылбек біріншіде барды екіншіде уже біліп барды уже қалай ойнау керек уже айтуы бойынша уже не жоқ андай мандраж жоқ уверенный ойнады а қасында балдар кішкене уже а екінші рет миллениум барды ғой да иә иә осы биыл барды ғой ол тоже игроктарға бірінші барған игроктарға алаң зритель анда бәрі жоғары ұйымдастырған ғой бәрі атмосфера бәрі күшті ну қорқыныш па бірдеңе болады сен атырауда жүрген жоқсың ана жерде бар ғой сосын мен алдында да айта кеттім ол жақтың игроктары болсын ол жақтың нелері мысалы біз телевизорден көріп жүрген бәрі қарапайым ғой кел любоймен сөйлес любоймен фотоға түс мен даже сол жақтан бастап кеттім деп ана айтып отырмын интервьюде атандаев бар байзакбар байзак бірдеңе білген болып тұрмын ғой дұрыс қой бір нәрсе ашылды ғой сол кезде иә иә уже андай желание олар қалай келеді сен спокойно сөйлеседі қарапайым қарапайым өте асылбек айтады ал екінші рет миллион барғанда біреумен сөйлесіпқанда дверный асылбекті алыстан танысыпсүйтті ғой маған бүйтеді ей ма мәзі қуанып звездасың ғой ол астына сені қызып отыр ғой наоборот сен звездаң қарайсың соған бұрын ойнаған игроктарыңды іздейсің командаларын іздейсің сол не ма бағана тәке тұсқайтан не шығардық қой сұрақ сізге жазғандар бар ма жазған жоқ ешкім қазір тексеріп жіберейін тағы маған жазғандар қойып тастадым бағана енді сізде сізге де қойып жіберейін оны бағана семейный адамдардың бағана футбол мен семьяны қалай байланыстырады деген сізде ондай кішкене нелер жоқ па қиындықтар бәрі тегіс ровно семья мен футбол ма иә бағана айтады мен
көбіне футболға или күйеуім болсын жігітім болсын мана көңіл бөліп кетеді внимание біз жаққа аз болып қалады деген сияқты как совмещать енді білмеймін енді как договоришься ғой енді әркімде әртүрлі ғой біреулерде давай дейді біреулер түсінеді мысалы тем более біз көбіне не ғой профессионал емес қой постоянно таңертең кешке дейін футбол жүреміз біз осынау таңертең кешке дейін жұмыс істейміз кешке аптасына бір рет екі рет максимум футбол ойнап келесің бір сағат екі сағат максимум болды да аптаның аяғында бір сағат ойнап келесің проблема емес деп ойлаймын да бірақ сізде аптаның аяғында бір сағат емес қой уже таңертең кешке ну уже үйренді ғой біздікілер тем более бұрын травма алғанға бұрын ойнап жүрдім да постоянно аптада жеті күн ба сегіз күн ойнадым ғой футбол постоянно сол сол бағана айтып отқан менде білмеймін ол жағынан проблема мен просто ол жағын проблема көрген жоқпын мен футбол ойнай алмаймын қандай жігіт екен да проблема болып жүрген да кәдімгідей енді может там өзінің басқа да бір нелері бар шығар футболға кетемін деп повод берген шығар иә футболға кеттім деп бір жерге кетіп қалып жатыр ма оны біз білмейміз бізде жігіттердің бәрі үйлестіріп кетеді екен дейсің бірақ сұрақ дейтін орынды ғой қаншама адам футбол ойнап жатыр енді былай қарайсың басқа шаруалар жоқ па деген сияқты соны ойлайтын шығар адамдар әртүрлі ғой әркім әртүрлі шыға қолдайды мысалы бар кейбіреулер футбол ұнатпайтындар бар тасташса футбол дейді мысалы сондайлар бар ғой мысалы мен өзімде біздің отбасыда мысалы менің әкем футболға шыны кетті бізде біздің әкеміз не ғой жұмыс деп үйдің жұмысы иә бана бос уақытында не істейсің анау мынау бірдеңе футбол десем ол болды сондай мысалы мен кезінде енді қазір енді үлкейдік қой кезінде мен жұмыстан офисқа шақырып жатып теңгезде жасап жүргенде бір демалғанда кетіп қаламын өтірік айтып әділкадыр офисқа шақырып жатыр дейсің де басасыз футбол ойнайды әділкадыр нағыл дейді анау тыныш па жұмыстан шығайын деп жатқан жоқ па дейді жоқ жоқ бір қағазға қол қою керек солай баратынмын мен футболға қазір енді нормально қолай ма демалу өтірік айтыпсың маған деп та иә менде наоборот кезінде тоже ата анамен біраз футбол ойнағанда проблема болды именно постоянно аяғым қайрылып аламын футболым керек сондай болды да короче и этот жаңағы постоянно не істейді жаңағы футбол бармай ақ қойшы дейді үйде отыршы дейді да жаңағы или басқа шаруа жаса дейді де бағана наоборот ата анамен менде а так үйленгеннен кейін ондай проблема жоқ та менде футбол тем более жолдасым біледі мен футбол ойнайтынымды сол кезде жаңағы футболдың айналасында жүретінмін постоянно как бы проблема жоқ та оны жүре бересің хобби ғой не болса да сол ойлаймын да кейде көп ойнағаннан кейін бұл травма алып жаңағы қоя салдым да короче может тілеген шығар солай ойнаған бәлкім көрмеген шығар мен ойнағанын көрген жоқпын записьтер бар ма бір жерде иә запись ол кезде запись деген нәрсе жоқ ол кезде мадижанда деп отырасың қазір оны айтыңызшы кезде тасқайын деп жатырмын деші как раз көрген сияқтымын да сіздің соңғы ойындарыңызды ал еще өзі ойнап жүрді ғой осы турнирде еще нет ол кезде травмамен ойнап жүрмін ғой травмамен да иә уже травмамен ойнап судья бәрін не істеп жатыр дейсің ғой білмеймін бірақ чемпион болған ғой бәрі етплат деген бар ғой етплат ше үшінші орын байды деп не ма қыранда спонсор бар ма қазір жоқ бұған дейін болды болды да осыған дейін осы неде қазір енді әр жерлерден алдық ақшаны бірақ осыған дейін жайдар деген жігіт болды сол спонсор етіп жүрді бәрін бұрын келіп жүрді ансар атыраудың директоры неге бас тартты деді қазір демалайын дедім ғой енді өзінің ішкі жағдайлары ғой енді мына жерде жақын досың болып келетін бар да иә онымен кейін осы неде араласып кеттік жақсы араласып кеттік райндардың жігітпен сосын футболды жақсы нетеміз бір бірімізді жақсы түсінеміз дейсің жоқ мына жерде сұрайын дегенім вообще спонсор табу оңай нәрсе ма или спонсормен қалай жұмыс жасаған или қалай іздеп табатындай жолдары бар деген сияқты ғой негізі спонсор табу мен ойлаған едім оңай ма деп қиын екен страшно басынан өтті просто мен ойладым да бір адамнан барып сұрай саламын деп оказывается ондай қиын екен талаптары бар өзінің маған пайда бар ма жоқ па деген сияқты көбіне солай сұрайды да пайда келетін болса давай берейін деген сияқты а бізде чисто хобби ғой ол жаңағыдай жексенбі күні шығып келеді басқа жасайтын нәрсе жоқ ну қазір мысалы спонсорға мысалы былай не істеп жатыр да жаңағы біздің ана видеолар бар мысалы обзорлар бар
жана сол жака коё алабыз да, мисалы обзорлор карайт, потом реклама. Реклама. Таки басында неде Real Sport'та болуп жүргөндө, Real Sport'тун тренажерин ба, бирдеңесин коюп жүрдүңөр го да, роликтин басына да. Ошо Real Sport'ка бизге орун берет, и бизге скидка берет да, сол кезде сааттарды. Поэтому ал мисалы да, биз ролик коёк, сөйтө, да, коё бериңдер дедим, без проблем. Биздер бүтүп тик-тик-тик айналды жүрөтүн. Негизи изначально Real Sport'та ойноп жүргөндө го. Сонда айтты го бүкүл командага, кандай спонсорлорум ба? Видеосын алып келет, видео алыбымыз айтамыз. Алыбымыз Instagram-а саламыз, YouTube-ка саламыз деп айттык го, бәрін айтамыз. Ана жана сезонның алдында не істейміз ғой, ана капитанский собрание істейміз ғой, ең соңғы слайд ешкім қарамайды да, спонсорға егер нелер болса реклама жасап бере аламыз деп не істейміз, қоямыз деп. Даже ана баннерге қоямыз, ана баннерге керек болса үлкен баннер отдельный заказ бере аламыз. Ана СМИ-де үлкен жоқ қой, ТТС-тің несі баннер да, отдельный спонсор. Оны мысалға Тони Коктың иелері ештеңе деген жоқ, наоборот болады еді спокойно. Енді ештеңе сұраған жоқ. Жоқ. Бос кеулер ойтты, өз үшін та ақшам. Пустой, пустой жерді ұрғасын, спокойн, әліп шалу. Здесь могла быть, ба? Ваша реклама деген сияқты, е? Здесь могла быть ваша. Ну, егер ана жерді сатылсын, да-да, можын да айтуға. А так, бос тұрған жерді. А, е, е, е. Анда жазен айтыз. Я, Анур өзің енді. Білем, Анур қалай спонсор дейін, сол жөнде айтып кетсеш, қалай, қандай жерге қиын негізі. Базар жоқ қиын. Асылбекте көріп жатыр енді мен былай өзімнің сөзіме айтқанда. Қатты сөйлеп жүрейік жігіттер. Изначально енді бәрі жеңіл болды ғой, біз единственный команда болдық 2 жыл бұрын ба, футзалда да СМИ лигада полноценный составпен мында да мында ойнап жүрдік. Балдарды естеріне бір мынақта ойнайды да шықырып кетті, машина ұшып кетті, уже қалған екі шетінде геокпен еще мына жақта терлеп терлеп кетті, уже күш жетпейді, мынақта ойнайтын болдық. Соның өзінде де жаман емес результат көрсеттік деп ойлаймын. Сосын осы сезон мен СМИ-ге қатыса алмағам, сол спонсор қасыма көмектескен балдарда кішкене, ну, қалай айтқанда өзінің жағдайларымен не істей алмай қалды да, енді мен өзім қалып қойдым, маған қиын болды. Сосын мен өзім қаланың бойынша нелер істедім, спонсорлар бүкіл неге есік соқтым. Енді барып аяқтай барған жоқпын, официантқа письмо жасадым, өзім эмблеманы салып, ана сөзді құрастыру да оңай емес қой, бәріне орысша керек, орысша жасап апалардан сұрап деген сияқты, дұрыстап жіберші деген сияқты. Астында өзім телефоным, Асылбек телефоны, енді қасымда айтқандай тіке айтқандай уже оң қолым дегендей или бауырымдай көремін, уже қанша қасымда жүрді, қаса көмектеседі деген сияқты. И сол письмо бәрін жібердім, біршама даже Алматыға да жібердім, шыны керек Москвада кетіп қалды, мына не бар емес пе, жоқ Мишелин ба? Мишелин, Мишелин, иә, солар ма ответ берді, әйтеуір соған риза, атырауларға қарады да солар ответ берді. Енді айтады біз уже басқа жаққа распределетіп жатырмыз ақшаны дейді, осы жолы көмектесе алмаймыз деп сәттілік тілейміз анау деп. Соған әйтеуір қуанып қалдым, әйтеуір ответ берген. А қаладан жауап берген, ответ, то есть откликсеткен, олар арна заправкасы, соларға да бардым, Додо пицца, сосын кімді, Теле 2, осы үшеу жауап берді маған. Типа көмектесе алмаймыз. А сосын страховой компания, страховой бізге сразу айтты, заң бойынша страховой компания не имеет права спонсировать деп келді. Страховой списоктен бәрін алып тастады сразу, болмайды негізі. Қалғандарын соқтым, ешкім ответ берген жоқ, тек осылар. Тек біз только танитын танитын. Жоқ, бірінші солай бастадым. Негізі айтады ғой жаңағы, сен главное бір амал жаса алға уже результаты уже алла тағала жеткізеді деп. Бірақ мен бар ғой, иә дұрыс айтасыз, бірақ мен ол жылы қатты қиналған жоқпын, маған үш адам қойдым, үшеуі де сразу беріп тастады. Бірінші сосында болды, сенде біреу үшін дейсіз. А ол алдында осы сезонға спонсор, үш адам қойдым, үшеуі сразу беріп тастады. Ал егер мысалы қыранда қазір сол үш адам болмай жақсы, енді былай айтқанда сол келесі жылы спонсор жалғыз өзің қалып қойсаң, қыран командасы ары қарай жүре бере ма? Жүреді қыран бұйыртса. До конца жить. Я осы. Негізі, пока я жив, до конца. Негізі осындай жаңағы мен жаңа риза болатын да, жаңағы бұрыннан келе жатқан командалар да, жаңағы до конца қалса үзбей. Мысалы қазір өткенде постоянно айтамыз, жаңағы Миллениум бар, ана Тим Дос бар, Юнайтед бар, мысалы Қыран бар, кім бар тағы да бізде? Бұрыннан келе жатқан сол төртеу. Төртеу. Сол Юнайтедға таң қала мысалы. Результат ондай алып жатқан жоқ, просто сонда да келді. Арланды, Арлан осы уақыт сезонда тұр, келе береді, кетеді, сезон бұйырмаса да. Состав жинайды сонда да. Сол енді мен неде үмітім да, қазір осына жаңадан құрылған командалар тоже да до конца жүрсе так. Да, енді конечно самая проблема финансовая часть, да, любой команда проблема часть. Проблема.
сол үшін жаңағы енді барынша тілейтінім де жаңағы командаларға до конца жүріп жаңағы до конца как бы тырысыңдар деп лиганың бренд командасы болып кетсін де мысалы қазір уже жайлап сала да сала жайлап емес екі дукратный чемпион да до этого қыран болды ана кім болды вион болды басында вион сосын финал жалғасын жауып қалды ғой да иә білмеймін короче олар болды потом келесі сезон ойнай алмай қалды негізі олар неге дайындалды болған сияқты да сафон чемпион болған жоқ ол первый лигада первый лигадан екінші орын алды екінші орын алды үш лигада екінші орын алды иә потом кімдер болды тағы да Real Sport, Real Sport чемпион болды бір рет. Real Sport па? Болды, иә, бір рет чемпион. Galaxy болды айтсын. Galaxy болды. Чемпион болды еще Galaxy. Иә. Соларға айтам мысалы, неге қазып? Вот, күнә, жоқ болып кетті. Galaxy, ана басында біз түсірмей тұрып әңгіме айттық қой, бұрын Galaxy, Верн, қалай жоқ, ана аттарын айтам, иә, Верн, Ақтөбе, Ақтөбе, Юнайтед, Ақтөбе, Сити деген болды же. Үш түрлі аттар жатып тұр ғой. Компанияның аттары. Жоқ жоқ, ол Ақтөбеден келіп тұрды. Ақтөбенің балдары осы Атырауда жүрген. Жұмыс істейтін жігіттер ғой. Мысалы, Вердер Вермен ба, қалай? Вердер Вермен деген де. Вердер, Вердер деген түркше ғой. Вердер типа бердим, Вермен деп бере алмаймын дейсің. Сондай приколдар. Сондай лицейский приколдар. Ол Вердер Бремен деген не ғой? Қала ғой. Анау түркше сөздер деп айтады. Құрастырған да. Бер бермеймін деген. Иә, берген, бер дегенде бермеймін деп ғой, сондай нәрсе. Мен келген жылы айтуыр қазұртты ойнағанда аттарын да дейсің ғой түсінбейсің ғой галакси сен ана городской лигада аттарын үйреніп қалғансың ғой жаңағы иә содан ғой крутой аттар ғана білмеймін бізде де крутой негізі қыран деген команда қалай неге қыран деп қойдың команда баса идея болған не фантазия болмасам а Чимкентте қыран бар соған айтпай бер ғой олай қатысы жоқ ана не бар ғой сұңқар деген болды алдында білесіз Сұңқар деген команда кімдер ана? Соған ұқсатып қой жүргенбіз ғой қырандер. Сұңқар деген ана қыс қой. Көп ойланған жоқсыңдар. Дым ойланған жоқсың қырандер. Жарайды. Бәрісі. Біз бізге басқаша кәдімгі эмблема жасап, эмблема даже заказ бергенде айттым сразу животный, бана құс, мен ассоциировать етпе дедім бар. Чисто футбол и біздің батыс жақ. Қаншама рекламный агентство соқтым. Қасқыр шығарады, аюды шығарады. Бля, банальный клип бар, шіт жарасай, қыранда сияқтық басма. Сосын біреу жасап берді, десетінен өкінбейсің деп айтты. Мен даже оны қазір реклама дей аламын. Айпана деген қыз, мына Ақжелкен не бар емес пе реклама? Иә, иә, мәзірде. Вот сонда сенің брендің дейтін несі бар? Инстаграм. Инстаграмда. Без проблем, өкінбейсің деді, үш вариант бар, осы қазір жасап жатқан, соған жауыстым. Удачын деп ойлаймын. Даже маған команда аты удачысы неге Астанаға барғанда батыс дегенде айтады батыс жақтан келді деген удачы келді бізге бара сол дейнамик батыс дейнамик деп айтады біз динамик комментатор дейнамик деп кетті ғой иә не таке сіз білесіз ба білмейсіз ба білмеймін қалай кетті білесіз ба білмейсіз ба білмеймін деген сала деп алдында мен турда жүргенде игроктар айтады подкастта қашан шақырасыңдар саланы деп осымен үш рет төрт рет енді ол жігіттердің қолы босамай жатыр сала деген не мағына береді сұрашы деп сала емес сала деген бар ғой қазақша сөз ол қайда отрасль дей ма орысшасы сала сала бір нәрсесі саласы бір нәрсе саласы мысалы кәдімгі строительный саласы осы салада жұмыс жасаған сол сол мағына иә просто мен сұрадым өздерінен иә өздерінен сұрадыңыз ғой өздерінің жауаптары ғой да солай иә ана жігіттер сұрайды сала туралы сұрашы деп мен байқаймын каждый подкастта осы сала әңгіменің ортасында жүреді да иә ну қазір короче иә центр внимания болдыр нелерді ойыншыларды жақсы ғой саланың ойын жоқ ойыншы енді конечно жақсы болады егер де артында андай спонсор сенің өзің спонсор болса сенде де мықты игроктар болады менің ойыншылар жоқ мәселе одан емес мәселе үшін не ғой жаңағы отношение к футболу да олардың отношение командная бәрі бар да оларда жаңағы именно тренировка дисциплина сондай егер иә конечно егер спонсорсы не болса и все совсем все основной тоже болу керек енді қара мысалы мен ойлаймын да енді әркім көзқарасы например менде спонсор мықты болса мен жақсы игрок шақырсам мен уже өзім осылай ойын қоямын ғой иә то есть саған тренировка беремін тренажер беремін бассейн беремін форма кипа ана экипировка бәрін беремін неге ана менің условиям орындамайды мысалы мен ойлаймын саланың өзінде ойнап жатқан кейбір игроктар кетіп қалды тоже потому что может сиыспаған да шығар идеально ешкім болмайды ғой иә кетіп қалғандар бар ал мысалы андай условия беріп тұрса қандай мықты игрок келмейді мен мысалы действительно таң қалатыным бірінші турда мелини мен сала ойнайтында бестала сала мықты игрок еще андай немен жасайтын да төртінші игрок қосып жіберетін да легионер ма иә легионер иә неге қосты енді ну ол короче ана жерде человеческий фактор негізі не істеп білмей қалды ма сонда білмей қалды там короче негізі мынандай ситуация болды да жаңағы бір капитан болды да
негізі біз ана турнирдің алдында бір ай бұрын айтып жүрдік, жігіттер осылай осылай бәріне жазамын ғой мен обычно капитандарға, дайындалыңдар, правила осылай, кім болады кім болмайды, иә жаңа қандай команда келеді кетпей кететін, короче бүкіл дүниеге сен жаңағы информация жеткіздік. Потом мен байқадым именно сол сала команданың жаңағы капитаны ешқандай реакция жоқ. Мен ойлаймын жаңа скорее всего наверное оқымай ма, или бұлай кейбір адамдар группадағы ол нәрсені оқымайды, или утка сыржеді. Білмеймін мен неге болғанын, жаңа айттым сосын ана представительдеріне, басқа представитель айттым, хабарластым. Короче осылай осылай сеньор капитандар жасы неактивный, может басқа адамға ауыстырасың деп. И короче последний момент капитан ауысады, именно вот собраниядан кейін ауысып кетті да. Новый капитан келеді, кейбір нәрселерден хабар болмай қалады да. Негізі ол адам невиновный да, ол ешқайсы ана жері виновный емес деп айтпай айтамын да, ешқайсы виновный емес, просто сондай ситуация болып қалды да. Состав құрастырып жатқанда короче бір нәрсені білмей қалды да, просто болды. И когда лигаға келгенде, матчқа келгенде тас осылай алып шығады да короче. Ну скорее всего ол дейтін капитан төртінші игрок, который ол легионер екенін білмеген сияқты, потому что правиламен біледі деп ойлаймын. Иә правиламса мен білемін, любой адам біледі ғой, үш легионер қос соғуға болады, одан артық болмайды. И заявка бергенде матчқа біреу болмайды, екеуі болады деген сияқты. Оны любой білу керек. Скорее всего ана төрт адам қосқанда өзі айтпаған шығар. Иә ондай жағдай менің басымнан да өтті ғой, ол жерде тоже адами қазғыртып иә не бағанағыдай ол кезде мені әбден тақалғанда заявка қосатын кезде бір күн бұрын просмотрға шақырды, қазір келдім ойнадым, шайға жүрмісің сол ойыным ұнады мен. В общем 10-15 бала жүргенде бәріміз қоса сен қаласың деді, соның ішінде мен қалдым. Ол кезде маған андай мен дұрыс тыңдамадым ба или маған не болған жоқ, мен түсінгенім в общем вышка беру мен вышкада ойнамау керек деген сөз құлағымды алып қойды. Иә мен жоқпын, ойнап жатқан жоқпын, мен қазір үшінші лига залда бітіріп келіп отырмын. Е все болды, олар да мені танымайды, мен де оларды танымаймын. Сөйтіп сезон басталып кетті уже бағанағыдай енді танитын жасыл басын қасып тастайды. Иә бірінші орында кеттік, сосын бағанағы бір жігіттер Гумаров Азамат дейсің, сәлем айтамын дейсің. Гумаров Азаматтың командасынан сондай тәкенге арыз түседі, бағанағы осындай жігіт бұрын апекте, мен таңғаламын анау мен. Иә сосын айттым жарайды жақсы дедім, осылай енді правила осылай. Бірақ ол жерде менің ошибкам болды, мен ойлағаным ана бірінші лигамен қатар ойнап жүрген жоқ па деп ойлаған ғой. Қазір уақытта қазіргі уақытта сен первыйдасың ба вышкадасың ба? Жоқ мен үштемін, ал онда деп мен солай түсіндім да. Сондай болған болып тұр ғой енді ол жерде. Иә басқа Смелига осы сезон тоже спонсордан қаражат қой, бәрі қатыса алған. Біз де ойладық Смелига ұнайды бізге, тем более возможность көп десетін. Мысалға қарағанда СМИ-де басталыпты әдемі кубок, медаль, десетін грамота. Мен даже қызыққан тесто болды ғой, интервью алып жүрді, лучший игрокке берді. Валя алды осында да, соның несін көрген сияқты интервью. Ну, лучше алып жүрді, каждый тур алып жүрді ғой, әртүрлі әртүрлі адамдар болды. Соның есінде қалып, тестоның есінде. Кейбір формулада әлі жүр ғой тесо деген. Сол ойладық мен күшті деп, сосын тем более астана барып лигасын осындай қалып еді, бірақ енді бұйырмайды. Алдағы уақытта енді кірсеміз ойлаймын. Осы өткен сезон десетін не важно болды. Енді былтыр енді не болды ғой, жаңағы пандемия болды, карантин, көп нәрсе короче бардак болып кетті. Біздің лигамыз да тоже созылып кетті ғой. Февральді бастаған нәрсе екі рет тоқтады ғой. Февральді бастаған нәрсе қашан ноябрьде бітірдік қой. Ноябрьде бітті, сол созылып короче бағдар болып кетті. Әйтеуір арена әрең бітірдік қой. Иә сол алдында подкасттарда айтып жатқан сол ғой, СМИдің ең үлкен проблемасы залда тек болды. Осы мен таке сұрайын деген, мысалы осенний лига, весенний лига ғой, весенний лига неге февраль? Біз не ғой неге қараймыз ғой, жаңағы ораза. Жоқ ораза жақсы, оразадан кейін неге болмайды? Бізде бір жерде жасадық солай, оразадан кейін короче бір бастап кеттік, ораза тоқтаттық, оразадан кейін бастап кеттік короче. Кейбір адамдар уже жазғы ар жағында, ар жағында жаз болып кетті короче, уже июнь ба сондай болып кетті. Көбі кетіп қалды, команда жаңағы игроктар бәрі отпуск ауылдарына кетіп қалды, команда жинау қиын болды. Жігіттер сұрады да, давай бір тағы игрок қосайықшы дейді да. Ну енді ана жерде болады болмайды деген уже өзің отырасың ғой, екі ой ойнамай жүргендер ойнайды. Ну ол да бар иә, просто кейбірлер кейбір команда мысалы ол кезде достық деген команда болды, достық команда келді. Таке бізде мұғалімдер ғой бәрі, мұғалімдер оқу жылы бітті,
бәр кетіп қалды олардың. Бәр не ғой? Жаңағы не басқа қалған балдар ғой. Келді таке бізде осыны. Последний срок бізде 10 июньде ма бәрі кетеді дейді. Бол ішім қалмай қалды. Давай біз короче тұрды. Қатарына үш матч ойнайық дейді де. Қрозь болды. Көрейік деп па? Олар қатарына үш матч ойнады да, короче. Үш матч үшеуін өтті ғой, короче. И какой-то призовой орын алды, короче, олар сонда. Үлгер алды, короче. Е, бәрін. Енді қазір сіз Ниғарыдсыз ғой да, ораза кішкене қысқа қарай кетсі, содан кейін бастай беруге өтіп жүрді. Просто мен неге айтып отырмын да, декабрьде футзал басталады да, и февральде жағаласып кетеді, и балдар ана жаққа да, мына жаққа жартылады деген сияқты. Негізі бар ғой, негізі бар, мен всегда былай айтамын да, осы городской лиганың ұйымдастырушылары бар ғой, LF бізді қосып бір жиналыс жасаса. Негізі мен ұсынып, давай келісіп жасайық бәрін. Жоқ, ондай ұсыныс айттыңыздар ма? Габасовқа, Азаматқа? Мен Азаматпен келістім уже. Азамат екеуміз біз бір паучер жасап отырық. Байқаңдар ма? Оңқы өтеді, менікі бастады. Менікі өтеді, оңқы бастады. Қазір футзал бастап кетті, бірақ жақсы енді не істей алмаймын, не істей алмаймын. Ол план бойынша. Жоқ, газонда билет ішіп жасап. А газонды біз паучер істеп отырық. Мен бітіремін, ол бір нәрсе бастауы мүмкін бәлкім. Мен, бірақ мен айтып қойдым сразу уже, мен февральдың бастарына бастап кетемін уже, весенний деп. Сол бұйыртса деп. Ол негізі бәріміз бірігіп істесек дұрыс болатын еді да, жаңағы давай сен короче бір жылды бөліп алып деген сияқты бөліп алып, иә, сол кезде не болмайды да, проблема. В принципе, қазір мен именно в плане организация мен ешқандай проблема көріп жатқан жоқпын да. Мен өзім лигамды өткіземін, олар өз елі, олар футзал, менікі анда зеленка, судьялар менікі бөлек, олардікі бөлек. Иә, сосын судьялар бір біріне бармайтын сияқты да, уже бармайды. Бұрында проблема болды менде. Мына Дима Ильястар келіп жүрді ғой сізге, иә, қазір олар келмейді маған, только ана кім бара, Нұрлан Бачо, жаңағы кім Радик, солар келеді, солар келеді да, короче. Одан басқа судьялар келіп жүрді. Қазір тағы бір кім, Оралбек деген жігіт келді. Мачо дейді оны, білемін, Мачо дейді. Олар да сертификат бірден бар ма? Мачо апасының Бачода бар сияқты вроде. Жоқ, Бачода бар, а мына Радикте кімдер бар? Мен сұрамаппын да, бар шығар ма? Просто бар сияқты. Болмаса ертең қалада соған Давид істеді ғой. Иә, просто қалада судья табу қиын. Сай Давид істете берсін, енді басқа судья жоқ. Бізде бір кездер былай болды даже. Помню, енді басында футзалда күші. Матчқа судья жоқ. Турға судья жоқ, ешқайсы бәрін городской лигада жүр. Кім шақырып алып, еще бір группада жатын жігіттер. Давай первую лигу игроктара, там более-менее нормальный, высшие достижения, да, она на власть где-то слышите. Да, подсуждить песни тебе. Да, короче, свой, давай лайк, хотя, блин, а то вообще судья жок. Короче, а он нам деп, короче, бір судья тавалд, короче. Бір судья, бір матчка. Он матч, кому Ильяс по Брюгельд, короче. А я басна, а я на него судит пит. Параллельно не, помощник жок, короче. Свой вот, смотри, жалей ворот тоже так пиздец. Живет что-то так это. До конца живет. Хотя проблем болды енді, бірақ жігіттер что хорошо шықырды, с пониманием қарап, потом судья жоқ екен бәрін түсіндірдім, жігітте судья жоқ, бәрі ана жақта жүр, городскойда жүр деп. Именно сондай проблем болды. И мен енді жайлап не істедім, ойбай отырдым, мен какой-то өзім судьялар арасында какой-то не команда құру керек по-любому, постоянно судья болатын. И жаңағы ротация жасадым, бірінші аналар келді, мыналар келді. Да, недовольство бар судьялармен. Всегда болады ғой, по-любому. Мен түсінемін оны, қараймын всегда, анализдертемін. Қанша адам келді кетті судьялардан, ол бүкіл ана критиканың несі да, пайдасы да, то есть критиканың несі, жемісі да, короче, келеді критика. Мен сен жігіттермен сөйлесемін, жігіттер осылай осылай, мына жер недовольство, замечание жасаймын, бірақ штрафовать етпеймін да, потому что мен оларға прописать еткен жоқпын, кажется, ешқандай договор жоқ. И так мен төлейтін ақшаларым негізі по меркам меньше нормы, да. Поэтому мен олардан да ақшаны не істей алмаймын да, шегерте алмаймын да. Оларды кетіп қалса ертең вообще, олар кетіп қалса бізде судья болмай қалады вообще. Олар городскойда жүрген судьялар, олар бізге келмейді, олар уровень или жаңағы ақшасы көп та мысалы. Поэтому мен пока бармен балар деген сияқты. Енді алдағы уақытта енді по-любому сертифицированный судьялар көп болған жақсы ғой, тем более СМИ лига үлкен қадам жасап отыр ғой ары қарай. Сол биылдан сол үшін біз не істедік қой, Бақытжанына, Бачына жібердік Астанаға, давай деп. Потом солар маған деседі ғой, жаңағы айтты, если Атыраудан судья болса, бізге жібер, біз не істейміз, тексереміз деп. Обмен опыт, да. Жібердік, вроде нормально не алып жаңағы. Жақсы результат не берді, обратный связь берді жаңағы, положительный не берді, фидбэк дейді ғой. Сол берді, айтты, нормально да, хорошо. Тағы да келесі шарстар тағы келсін дейді. Вот. Поэтому бұйыртса, иә, сол. Қойшы, көрдің ба, пенальти беру керек едің. Ағай айтады.
кез хладнокровный көріп тұр, эмоция бермейді, надо быть жолтыр. Там да интервьюсыз шарында, не, переписка, чат-чат несін. Астана судья. Да, советтер жақсы екен. Не, қазір судьялар жақсы ғой. Уверен, суетит отыр ғой қазір семейде. Уверен тұрады ғой. Просто действительно каждый команда айтатын сол ғой енді. Действительно, это да, человеческий фактор, никто не отменял. Судьи да хотели сеть, но футбол, футбол да, интересен тем, что он непредсказуем. Контактный вот по-любому. Брюва эмоция берп, и агрессивный не полдова без гиде, ема салами не тогда, и к сезон бурн. Штатная площадка, что Султан подкат приватат, а судья кем, Макинг, да, Курген Джаффин, да, ема баскет, шама жиндан, да, жерде. Хотя пенальти мин, кишкин, исход узгирту год. Мне надо приложить сутр, да, и к судья. Не судите этим, бормочите и келесу yeah, oh, yeah. Не соған жасал нести кетру жаляп. Просто күшіне келетті, күшіне келетті, біреу келмей қойды, мысалы. Ал біз еще бұдық не істедік жаңа, ана кеңді, Нұрлан ағаны не істедік жаңа. Как этот, андай судья, қалай айтты, набровки судья дейді. А, контроль. Контроль сайтына. Ол сондай, короче, ол тип соған қарайды. Ну, возраст бар еще, анам мынау жүгіру туда, сюда жүгіру, оған да. Не, да, не хочу короче, много нести людей, просто он сам уже, по-моему, свой жақсындай ролика. Контроль жасауға, координация. Да, онда байқадым, алында мен тоже балдар жетпегенсіз болғанда компьютерін алдында отырдым ғой, көмектесіп. Со, тоже киіп алдым, сол айтып отырды, анан жолты беріп та, или барма, или бар. Совет беріп тұрады да, сөйтіп. Ол негізі жақсы координация. Иә, уже басқа немен жаңағы ракурспен қарайтын адамда ғой. И совет береді да, рация. Просто игрокты ешкім білмейді. Өткенде даже мен келдім ғой жаңағы Астанадан келдім, қасын танат отыр, ана жер не істеп жатыр, уже все такие уже. Просто без наушника отырасың, білмейсің да не болып жатыр диалогты. Көреді үстінен көреді. Жоқ, мынакей уже айтты, бүйтті сөйтті, совет берді деп жатыр. А, все понятно дедім да, короче. Еще ана не болды. Мен бір балам басқа шорт киіп алады, ана болмайды дейді. Иә, судьялар алдағы уақытта соған алып келе жатырық қой енді ана ауысып дей ма осымен судьяның несін жабайық тәке бана жігіттерін сұрап жатты ойыншылардың командаларын неге заказ берілді ма ой енді алдында естіді ғой сізден екінші тур деген заказ беремін деген сияқты медаль заказ бердім кубок заказ бердім өткенде ұсыныстар болды да неге жаңағы екінші, үшінші орынға не жоқ, кубок жоқ деп та. Менше қате сияқты ғой. Иә. Негізі мен биыл не істедім жаңағы. Давай деп не істеп жаңағы. Как называется? Первый лигада, высшей лигада, первый, второй, третий орынға не бердім жаңа. Кубок заказ бердім. Осы жолы ма? Осы жолы да. Первый лигада ма тек? Первый лига, высшей лигада, екеуінде бар. А, осы жолы. Алты клуб болады. Иә, институциялар. Менше сияқты. Жоқ, мына жерде енді тоже бір кубок ұстағысы келеді. Иә, негізі. Жоқ, қызық қой, әркім мысалы екінші орын деп босқа тек терледік па деген сияқты. Бірақ ойлап қарасаң, АПЛ, Ла Лига, Лига чемпиондары да екінші орынға, үшінші орынға кубок жоқ қой. Бірінші орынға тек міне кубок. Басқалардың көздері жанды мына жерде бар ғой. Негізі сол кубокқа болып ойнайды ғой негізі. Мен лучшаны төрт кубокке лучше диплом бірдеңе жасаған жақсы или андай статуэтка за лучшего игрока сезона бір ондай бар емес па теке жоқ иә былтыр статуэтка биыл соған кубокке не істеп бюджет біраз не істеген сен біз қысқартсам да бір жақтан қысқарттым бір жақтан алдым да басқа нәрсе иә поэтому менше енді бір жағынан игроктарды командаға ұсынып жатыр мысалы даже екінші орын алса үшінші алса какой то хоть как бронзамен кетсін да хотя бы кубок тұрсын да какой то медаль бар ма такие медаль келесі жылы лучше будет работать тырысу керек тырысу керек әркім ой әртүрлі ғой иә тамаша не менің ойымша сол не сияқты бір кубокпен қалдырып сосын мен алдында бізде қонақтарға көп лайк жинаған қонақтар біздің сезон соңында өзіміздің подаркамыз болады деп айттық қой сол подарк біз алатын сияқтымыз ана бірінші подкаст бүгін қарадым бірінші жоқ біздер қатыспайды өзіміз қатысып өзіміз батюға береміз көрейік давай қыран ала ма батыс ала ма сол подарка кім бересің бересің бізге жинаңдар лайк енді ол өздеріңе байланысты группаға тарат лайк таке мына турнир басталғанда неден сми басталғаннан осы кезге дейін ойнап кеткен балдар бар ма А, сендер сияқты ма, өздерің сияқты? Бір жігіт. Айтып, өзің айтқысы келіп тұр ғой. А, ол ғой. Жоқ, енді. Кинотар ғой. А, кинотар, да? Бір сезон ойнамаған жігіттер бар шығар, может? Жоқ, бәрі ойнап жатыр. Жалғыз сен. Дұрыс, кинотар команда ойнап келеді, бірақ арасында бір жігіт ойнамаған бар шығар, мысалы. Иә, бар дейсің, бар дейсің. Жақсы, жақсы. Екі ойнап ойнап жүрсің.
Баги сияқты мен қойсын. Қалыс ен сияқты. Не, мен не қалашада Юнионды басам ғой. Юнионды. Юнионды. Турнир. Турнирдің қаламыз. Е, жақсы. Сол сазода кеп қарады. Ол тек жігіттер бізде кішкен уақыт жағынан уақыт шектеулі, тек өзің кешігіп келіп көбең басында болған жоқсың. Өте жақсы әңгіме болды. Тамаша енді. Сондай, е. Астана барып келген жігіттердің ортасында отырасың. Ортасыз өзі кіріп барып келдіңіз ба? Не. Так, Смелига уже үшінші, үш тур қалды ғой да? Үш тур қалды. Енді бір чемпиондық командалардың несі көрініп жатыр. Бір енді ол полный тоже айта алмаймыз, а бірақ бір иә, бір осы болады ғой дегендей бір бұйырғаны ғой. Иә. Бар, енді Миллениум үшкіден өзінің осы жолынан таймаса чемпиондық болатын команда, сосын первыйда Тимдос әлі. Жоқ, ел, Атриппен кетіп қалды, ол енді 100%-дық мүмкіндік, Тимдос осы мүмкіндік байланса, иә. Қасымен. Иә, оларға сәттілік дейміз, қалған командалар Баги команданы келесі жылы. Тимдос пен Миллениум. Ты олнай жасамайды обычно. Қалай? Первый лигадан шыққан. Бір ойын жасап жүрген сияқты. Көреміз енді. Қалай? Первыйдың бірінші орын алмен, үшкін бірінші орын екеу типа суперкубок болады. Тағы ойлап отыр, тағы бір кубок алу керек. Вот как раз ана төрт кубокты болды, тағы бір кубок болды. Суперкубок деп. Таке андай қылып жасаса алмаймын ғой, вообще ана қазір бізде көктем күз ғой да турнир. Соның ішін бір турнир қылып қойса болмай ма бір жылға? То есть екі круг па? Екі круг иә. Негізі мен бәсе взносым 500 мың кетеді ғой онда. Е, бұл екі бөлім просто қара. Негізі беремін да. Иә, болады жасауға просто қара. Мана көрдің ба? Бір сезоннан кейін кейбір командалар қатыспай қалады. Иә, проблема болады да, понимаешь? Келесі сезон ол екінші круто олар типа все таки ақшамыз жоқ, шыға алмаймыз дейді. Да, сондай бәрі қыран сияқты командалар. Енді просто менің ойым бар ғой, қызық емес болып қалады да, салам болса саламдан ұтыласың да. Негізі алғым келіп тұрады да сол сезонда. Ответка алғым келеді сол сезонда бар ғой. Келесі сезон болып кетеді да. Бір сезонда алсаң келеді да екіншісі. Бұған айтыватырмын жаңағы неге байланысты қаражат байланысты. Поэтому енді напрягать етпейді да командаларды. Кейбір командалардың спонсор бар, олар проблем жоқ береді да спокойно. Екі сезон сразу деп жатады да. А кейбір командалар бар, өздері жинайды, аренда жинайды, аренда береді тиындап мысалы. Кейбір команда былтыр бір командалар болды жаңағы. Неге дейін жаңағы третий турға дейін 5,000-10,000 короче притек берді ғой короче емай дедім білем ғой автоцикадан чуть қалды айырып қала бересің да притек берді короче иә так жігіттер көп көп рахмет бүгін ойларыңды айтқан сияқтысыңдар бақа қалып қойған ештеңе жоқ жоқ айтылды ғой астана барғандарға совет берді бірақ сен келмейтін соң мен Багиді осымен төртінші рет шақырып отырмын иә әрең ұстадық бұл жігіт ұстатпайтын жігіт екен бизнесмен да бизнесменнің жұмысшысыз енді тамаша әңгіме болды бұйыртса ютуб арнасынан шығып жатса ұнаса лайк бас комментарий жазып жіберіңдер так иә санжакқа тағы да рахмет айтамыз санжак ресторанына Денис биге алғысымыз шексіз осылай мүмкіндік беріп жатқанына так все подкаст аяқталды осымен келесі болды ма дейсің да все болды жігіттер болды ашитте тұрайды ана бренд командаға скидка болмай ма таке қандай келесі жолы болады жағынан қыранға бір отдельно не жасаңдар қоймады басына келеді.